Қазақ газеттері медиа холдингі өзінің құрылып, негіз қалағанына 20 жылға жуық уақыт болды. Мұның қазіргі бүгінгі көзқарас тұрғысынан қарағанда Қазақ газеттері деген атауының өзі біздің ұлт атауынымен астасып жатқаннан кейін бұл медиа холдингтің орташа, е болмаса көштің соңында қалуға ешқандай қақысы жоқ. Біз алғашқы кәдімгі көш басындағы газеттер мен журналдардың соның тобының көрінуімізге тиіс. Біз осындай мақсат қойдық, осындай бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Газеттер мен журналдарды қандай жағдайда кәдімгі бүгінгі талапқа сай етіп шығару керек, және де оның оқырмандарының сүйіктісі ретінде қалай айналдыра аламыз деген мақсат. Сондықтан да бүгінгі газеттің өзінің жаңа стратегиясы мен тактикасында, бүгінгі мына менеджментінде біз қазіргі заман тұрғысына сай бейімделудің жұмысын қолға алдық. Бірнеше рет осы мәселе төңірегінде қазақ зиялыларымен бас қостық. Осы оқырмандармен жұмыс істеудің қандай әдіс-тәсілдері бар? Сіздермен біздердің, өйткені газет ортақ, ұлтқа қызмет етіп отырған газет журналдар, сондықтан осыны мүмкіндігінше осы кәдімгі елдің, халықтың мүддесіне қалай айналдыру керек деген мәселе төңірегінде сұрақтар болды. Біз оны мәселелердің бәрін бірте-бірте қазір шешіп келе жатырмыз. Ал енді газеттің өз тарапынан мына ішкі маркетингі бар, оның менеджменті бар. Бүгінгі мына ақпарат құралдарының кәдімгі өзгеріс ситуацияның өзгерістер мәселелері бар. Солардың бәрін бір арнаға түсіріп, жүйелі жоспар жасадық. Қазір сол жүйелі жоспарлармен жұмыс жасап жатырмыз. Газеттің, Қазақ газеттерінің өзінің сайты бар. Так, содан кейін оның ішінара жаңа отаулар бөлініп шығады, алты басылым кетеді. Сосын мына әр газеттің өзінің жаңағы электрондық нұсқасы, сосын жаңа PDF форматында жаңағы өзі кім қараймын десе, как точканы басып қалады, Қазақ мысалы Торғайда болсын, Қостанайда, қиыр шығыста, Өскеменде болсын, бүгінгі шыққан газеттің бүгін маған бүгін газет жігіттері звондап жатыр, мынандай материалдар шықты деп. Сондықтан бұл жерде біз оны үнемі ұстартып отырамыз, үнемі жетілдіріп отырамыз. Қадірлі талапкерлер, жас тұлпар мінген азаматтар, жас қырандар, біздің ізбасарларымыз, біздің болашақтарымыз. Сіздерге менің айтарым, мына қазақ журналистикасының ойлы қырлы бел-бел асуынан өткен азамат ретінде, мына биылғы жылы Қазақ университетінің ұйымдастырып отырған жазғы маусымдық мына тыңдауға осыған көптеп қатысуларыңызды қалар едім. Бұған қандай мәселе түрткі отыр деген сұрақ сауал туындауы ықтимал. Өйткені бүгінгі таңда білімді, білікті газеттер мен Қазақстанның бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс істейтін азаматтар ауадай қажет. Өйткені себебі қазір техникті, инженерді, экономистті қолынан келсін келмесін журналистиканың қазаны түсіп кетіп жүргендей жағдайлар бар. Ал бірақ журналистиканың шын мәніндегі мына жазғы мектебінде қатысып, одан дәріс тыңдаған адам сіздердің мысалы жүздеген, көптеген сұрақтарыңыздың біреуіне жауап табатындарыңызға сенімдімін. Ал енді мен осы баспасөз саласындағы менеджментпен айналысып жүрген азамат ретінде айтарым, сіздермен пікірлескенде, сіздермен дидарласқанда мына газет жұмысын қалай ұйымдастыру керек, менеджментте қандай ойлы қырлы жерлер бар, қандай сырлары бар, мына газет өнімдерін оқырманға жеткізу үшін, оқырмандардың сүйіктісіне айналдыру үшін, және де оқырмандармен арадағы байланысты нығайту үшін қандай әдіс-тәсілдерді біз қолданып жүрміз, қандай трибуна беріп жүрміз, және де оның нақты қандай нәтижесі болып жатыр деген мәселе төңірегінде мен сіздерге лекция оқимын.